Достар, сіздермен Тоғжан Қалаев. Және де менің видео түсірмегеніме көп болды, сіздер білесіздер. Және де әртүрлі ситуацияларға байланысты мен видео түсіре алмай қаламын. Ал бүгінгі күннен бастап менің каналымда лайв видео шығатын болады. Бұнда сіз мен туралы фактілер, менің және де басқа да нәрселерді білетін боласыз. Бұл қызықты болады деп ойлаймын. Бірақ ары қарай да басқа темадағы видео шығатын болады, сондықтан қобалжымай қойыңыздар. Ал бүгінгі видеоның аты «Мен туралы фактілер» болатын болады. Ендеше біз бастаймыз. Бірінші факт: мен Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданында дүниеге келген болатынмын. Екінші факт: менің бойым 152 сантиметр, ал менің салмағым 41 килограмм. Но это не точно. Үшінші факт: мен класста бойшаң қызбын, бірақ класста барлығының жас жағынан ең. Төртінші факт: мен пойызға бір рет қана отырып көргенмін. Бесінші факт: менің бауырым және ағам бар. Менің бауырымды көбілеріңіз білесіздер деп ойлаймын. Міне, мына фотоны көрулеріңізге болады. Және де ол менің каналымдағы көптеген видеоларда қатысқан. Алтыншы факт: менің сүйікті түсім алқызыл, орысша айтқанда, роза. Жетінші факт: мен суда шомылғанды жақсы көремін, бірақ жүзе алмаймын. Сегізінші факт: менің сүйікті кином «Один дома». Бұл киноны мен әрбір жаңа жыл сайын көрсем де, қайтадан көре бергім келеді. Ал менің сүйікті мультфильмдерім «Головоломка» және де «Холодное сердце». Міне, видеом аяқталды. Егер видео ұнаса, лайк басамыз, каналға жазыламыз, себебі мен өте тырысқан болатынмын. Ал мен сіздермен қоштасамын. Сау болыңыздар.